Инчхонда өтіп жатқан Азия ойындарында ел қоржына тағы бір алтын медаль түсті. Бұл жолы велошабандозымыз Алексей Луценко ерледі. Жарқын жеңістің куәгері болған ұлттық арна тілшісі Индира Бектенова толығырақ. Құрлықтық сайыстың жекелесінде қатысушылар 42 шақырымды жүріп өту қажет болатын. Жарыс жолына 21 үміткер шықты. Олардың қатарында үкілеген үмітіміз Алексей Луценко да бар. 2012 жылдың әлем чемпионы фавориттер қатарында болғанмен қарсыластар да осал емес. Бірақ жерлесіміз өзгелерден оқ бойы озып, Азия ойындарын жеңімпаз атанды. Қазақстан, Луценко Алексей. Қырғызстан елінің өкілі Евгений Вакер екінші болса, қола жүлде ирандық Хасин Аскариге бұйырды. Бұған дейін мен қатысқан үш апталық Вуэльта осы құрлықтық сайысқа дайындықтың бір кезеңі болды. Маған сенген осы уақытқа дейін басы қасында жүрген барлық жандарға алғысым шексіз. Бұл медальға үлкен еңбектің арқасында қол жеткіздік. Осыдан екі ай бұрын бастапқы тізімде Дмитрий Груздев болған. Бірақ ол соңғы сәтте шетелдік төлқұжатын жоғалтып алды. Оны тез жасау проблема емес қой. Бірақ Груздев Тур де Франсқа қатысып жұмсаған күш-қуатын қайта қалпына келтіріп үлгермеді. Азия ойындары жауапты сын болғандықтан тәуекелге бармай, нағыз спорттық бабындағы Луценконы қатыстыру жөн санадық. Алексей артылған сенімді ақтады. Ертең Инчхон ташжолында Алексей Луценко мен Руслан Тілеубаев бағын сынамақ. Жігіттер топтық сайыста медаль үшін таласады. Велошабандоздар еліміздің әнұранын Корея жерінде екінші рет шырқатады деп сенеміз. Қазақстан алға! Индира Бектенова, Замир Убайдаев, оңтүстік Корея, Инчхон.